Шығыс Қазақстан облысында шағын және орта бизнес саласы жұмысшы мамандарға зәру. Ауылдық жерлерде тракторшы, машинист, газ, электр, дәнекерлеуші сынды жұмысшылар тапшы болып жатса, қалада қызмет көрсету кадрлары жоқтың қасы. Қазір өңірдегі колледждер осы мәселенің шешімін табуға басымдық беріп отыр. Сонымен қатар студенттердің өз кәсібін ашуға деген құлшыныстарын арттыруға ден қойылған. Шығыс Қазақстан облысында ақпан айының басына 5000-нан астам жұмыссыз тіркелген, соның 1000-нан көбі Өскеменде. Шаһардағы шағын және орта бизнес өкілдеріне қызмет көрсету саласындағы мамандар ауадай қажет екен. Берілетін вакансиялардың анализ бойынша шағын орта бизнесқа көбінде жүргізушілер, косметологтар, парикмахерлер қажет. Енді осы облысымыз ауыл шаруашылығымен көбінде айналысқандықтан тракторист, машинистер керек. Дегенмен көп жағдайда жұмыс беруші мен жұмыс іздеушінің талаптары сәйкес келмей жатады. Онда кезде облыста тиісті жұмысшы мамандығын қысқа мерзімде оқып алуға болады. Өңірдегі колледждерде еңбек нарығындағы сұраныс үдесінен шығуға мүдделі. 12 образовательных профессиональных. Түрлі саладағы сұраныстарды ескере отырып, 12 кәсіби білім беру бағдарламасы жасалған. Олардың арасында техникалық қызмет көрсету саласы мамандары да бар. Болашақ кәсібесі өзісін жылдам меңгеріп кету үшін осы бағыттың әрбір бойынша бізде шеберханалар бар. Толық заманауи құралдармен жабдықталған ол жерлерде студенттер тәжірибелерін шыңдайды. Бұл жерде материалдық базаны нығайту мақсатында жыл сайын 15-20 миллион теңге жұмсалады. Есесіне колледж түлектері нағыз дайын маман болып шығады. Бұнымен қатар жастардың бизнеске икемділігін арттыру мақсатында оқыту бағдарламалары да жаңартылуда. Ксения Кученина оқуын аяқтаған соң қандай кәсіппен айналысатынын жоспарлап та қойыпты. Мен Таври ауылынан келгем. Өзімнің білуімше бізде кондитерлік дүкендер мүлдем жоқ. Сондықтан мен туған ауылымда осы саланы дамытқым келеді. Дәл осы бағыттағы кәсіпкер болсам деп армандаймын. Осылайша кәсіби техникалық білім беру саласы болашақ табысты кәсіпкерлердің негізін қалауда. Жалпы елімізде бұндай бағдарлама бойынша жеңілдетілген білім беру тетігін 318 колледж ұсынып отыр. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Өскемен, хабар 24.